Енді жаһан жаңалықтарына да тоқтала кетсек. Бразилияда коронавирус жұқтырғандар қатары 500 мыңнан асып, 29 мыңнан астамы көз жұмды. Мұны осы елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Құрбандар әсіресе Сан-Паулу штаты мен Рио-де-Жанейро қаласында көп. Америкалық Джонс Хопкинс университетінің дерегінше, Бразилия COVID-19 анықталғандар саны бойынша әлемде екінші орында тұр. Перуде соңғы бір тәулікте инфекция 9 мыңдай адамнан анықталды. Вирус жұқтырғандардың саны 164 мыңнан асып жығылады. Қауіпті кесел әсіресе ел астанасы Лимада дендеп тұр. Онда вирус 4 мыңнан астам адам көз жұмған. Чилиде науқастар саны күрт көбейіп кетті. Қазір елде індет жұқтырғандар саны 100 мыңға таяған. Ауруханаларда орын тапшы. Ал жедел жәрдем қызметкерлері шақыртуларға үлгермей жатыр. Германияда соңғы бір тәулікте 333 адамнан коронавирус анықталды, 11 науқас қайтыс болды. Роберт Кох институтының дерегі осындай. Осы уақытқа дейін елде кемінде 183 мың тұрғыннан инфекция табылған. Вирус жұқтырғандар саны бойынша Бавария, солтүстік Рейн-Вестфалия және Баден-Вюртемберг алда тұр. Ал оңтүстік Кореяда бір тәулікте 35 адамнан коронавирус анықталды. Бесеуі сырттан келгендер, қалғаны ел ішінде жұқтырғандар. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, осылайша COVID-19 11 мыңнан астам адамнан анықталып отыр. 10 мыңы емделіп ауруханадан шықты, 271 науқас көз жұмды. Оңтүстік Кореяда мамырдың басында карантин режимі жеңілдетілген болатын. Компаниялар жұмысын жандандырып, қоғамдық іс-шаралар қайта өткізіле бастады. Жуырда мектептер де ашылды. Алайда кей аймақтарда індет қайта өршіп, шектеу шаралары күшейтілді. Ал Түркияда коронавирусқа байланысты балалардың сыртқа шығуына тыйым салынған. 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер аптасына тек 2 рет үйіне жақын жердегі саябаққа бара алады. Елде бүгіннен бастап балабақшалардың жұмысы қайта жанданды. Осыған байланысты балабақшаларға баратындарға ғана сыртқа шығуға рұқсат етіледі. Ереже бұзғандардың ата-анасы айыппұл төлейді. Айта кетейік, соңғы тәулікте Түркияда 900-ге жуық адамнан вирус анықталып, оны жұқтырғандар саны 164 мыңға жуықтады. Испания премьер-министрі Педро Санчес коронавирусқа байланысты енгізілген төтенше жағдай режимін маусымның 21-не дейін ұзартуды ұсынды. Ал осы мерзімнен кейін ел билігі азаматтардың еркін жүріп тұруына рұқсат беруді жоспарлап отыр. Себебі елде дертті жұқтырғандар қатары төмендеп келеді. Еске сала кетейік, Испанияда коронавирустың таралуына байланысты төтенше жағдай наурыздың 14-ті күні енгізілген еді.